Түркістан облысы Сайрам ауданында кәсіпорын 200 түрлі консервіленген өнім шығарады. Оған қажетті шикізат оңтүстік өңірлер мен Алматы облысынан жеткізіледі. Бүгінде өнім еліміздің түкпір-түкпіріне сатылуда. Халық сұранысын қамтып отырған кәсіпорынға даму қоры қажетті жабдықтарын субсидиялау арқылы көмектескен. Жоба мемлекет басшысының әділетті Қазақстан заң мен тәртіп экономикалық өсім қоғамдық оптимизм жолдауының аясында жүзеге асуда. Области разнообразные продукции. Өнімдеріміздің географиясы оңтүстік Қазақстан облысынан бастап, Жамбыл, Алматы және Қазақстанның солтүстік аймақтарына дейін таралады. Иә, әрине, мемлекет тарапынан қолдау аламыз. Даму қоры арқылы электр тиегіш алдық. Бұл өнімді цехтар арасында және қоймада тасымалдау жұмысын айтарлықтай жеңілдетті. Өнім көлемі жыл мезгіліне байланысты өзгереді. Қыста азап төмендеу болса, жаз мезгілінде миллиондаған өнім бірліктеріне жетеді. Банкалар әртүрлі, 2 литрлік, 1 литрлік көлемдер бар. Тосаптар үшін кіші банкалар да бар.